біреуге жан қайғы, ал біреуге мал қайғы. Жамбыл облысында ауданның білдей бір бас дәрігері пара алып ұсталды. Ол бас пайдасын ойлап, жеке кәсіпкерден 800 мың теңге көлемінде ақша алған. Енді ақ халатты алдағы 3 жылын тарғапаста өткізеді. Өңірдегі тілшіміз Мерей Байет тарқатсын. Медициналық мекемеге қатысты жемқорлық дерегі 2019 жылдың 12 маусымында орын алған. Жеке кәсіпкер мемлекеттік сатып алу бойынша аудандық ауруханаға құрғақ балалар тағамын алып келуі керек болған. Жұмыс бітіп орындалған актіге қол қояр тұста бас дәрігер Бекболат Құрман әлі 800 мың теңге пара талап еткен. Кәсіпкер құзырлы мекемеге арызданған, ал ақ халатты ақшаны ұялы телефонның ұяшығынан алмақшы болған. Сәби сүтін саудалаған дәрігердің ісін жемқорлыққа қарсы департамент сотқа жолдаған 2019 жылдың 12 қарашасында іске қатысты сот үкімі шықты. Бас дәрігер Қазақстан Республикасы қылмыстық кодекстің 366 бабы 2 бөлімімен кінәлі деп танылып, оған 3 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Оған қоса өмір бойы мемлекеттік қызметте жұмыс істеу құқығы жойылды. 2 миллион затты беріп, 800 мың пара ретінде талап еткен. Яғни үштен бір бөлігін бізге бересін деген. Сол ақшаны 800 мың теңге алу үстінде ұсталған. Тергеу кезінде бас дәрігер Құрман әлі тағылған айыпты толығымен мойындап, тергеу кезінде дәлін тапты. Аудандағы сенімді өкілдерінің әрекетінен соң облыстың бас дәрігері мемлекеттік сатып алу конкурсына енді бақылаудың болатынын айтуда. Ол үшін бақылау кеңесі де құрылған көрінеді. Оған қоса бұрын жылына бір рет берілетін есепте екіге өскен. Мамандардың айтуынша жасалып жатқан шаралар алдағы уақытта жемқорлықтың алдын алмақ. Мерей Байет, Мержан Ерболатов, Алматы арнасы, Тараздан.